Екінші сынып қазақ тілі 93-ші сабақ. Жалқы есім және жалпы есім. Жалқы есім мен жалпы есім туралы қорытынды жасай аламын. Тірек сөздерді пайдаланып мәтін құрастыра жазамын. 36-шы жаттығу. Берілген суреттер бойынша алдар көсе туралы әңгімелеп көр. Алдар көсе өзінің заттарын ұрыдан қалай қайтарып алды? Алдар көсе сөзінің жалқы есім екенін дәлелде. Бірде алдар көсе базардан келе жатып, қатты шаршап, есегі мен қойын байлап, ұйықтап алайын дейді. Ұйқыдан тұрса, есегі, қойы, базардан алған базарлығы да жоқ. Жолда келе жатып, ұрлап кеткен қарақшыға кезігіп, қарақшыны алтыны бар құдық бар деп құдыққа алып барады. Қарақшы құдыққа түсіп, алдар көсе қойын, есегін, базарлығын алып өз жөнмен кетеді. Ауыл адамдары құдықтың ішіндегі қарақшыдан не істеп отырсың деп сұрайды. Қарақшы алтын іздеп отырмын деп жауап береді. Ауыл адамдары күледі. Бұл жерде балалар алдар көсе сөзі адамның аты болғандықтан жалқы есім. 37-ші жаттығу. Берілген тірек сөздермен алдар көсені сипаттап жаз. Алдар көсе кедей, ақылды, тапқыр әрі қу. 38-ші жаттығу. Сөздердің қатесін түзеп, сөйлемдерді көшіріп жаз. Жалқы есімдердің астын сыз. Қожанасыр мен алдар көсе кездесті. Олар Ыстықкөлге келді. Жалқы есімдер: Қожанасыр, алдар көсе, Ыстықкөл. 39-ші жаттығу. Сызбаға қарап, жалпы есім мен жалқы есім туралы өзің қорытынды жаса. Жалпы есім: Батыр, Тұлпар. Жалқы есімдер: Қобыланды батыр, Алпамыс батыр, Ертарғын батыр. Тұлпар: Тайбурыл, Байшыбар, Құлагер тұлпарлары. 40-шы жаттығу. Жер-су аттарын қатыстырып, менің ауылымда немесе менің қаламда тақырыбына мәтін құрастырып жаз. Менің қалам: мен Ақтау қаласында тұрамын. Ақтау қаласы өте әдемі, көрікті қала. Бізде Каспий теңізі бар. Жаз мезгілінде бәрі демалуға келеді. Әбіш Кекілбаев музейі қаламыздың қақ ортасында орналасқан.